Бөжектайға қош келдің! Бөжектаймен бірге жемістермен танысайық. Алма ағашта көп өседі. Жасыл, қызыл түрлері. Алма атты жеміс бар, әдемі екен гүлдері. Құлпынай гүл секілді сәнін-ай, жерде өсетін құлпынай. Қызыл түсті түсі бар, естен кетпес дәмін-ай. Алмұрт бұталардан ұстайды, алмаға сәл ұқсайды. Алмұрт деген жеміс бар, көрсең, көзің тоймайды. Жүзім жасыл, қызыл түйінді, шырынды бір түйірі. Еске алшы, балақай, жүзім жеген күйіңді. Қырыққабат. Қабат, қабат, қырыққабат, жапырақтар көп жабады. Қарбыздың ол досындай, 40 қабат осындай. Қарбыз доп секілді домалақ, жерде өседі домалап. Қарбыз деген жеміс бар, жеген болсаң, шапалақ. Келесі кездескенше!